Салауатты өмір салтын қалыптастыруда Бәйдібек ауданының жұртшылығы жүйелі жұмыстарды қолға алған. Жастар арасында волейболдан өткен турнир осының айғағы. Командалық жарыста аудан зиялылары мен кіл мықтылары бас қосып, жас толқынның өмір ағымына кері әсер ететін жаман әдеттерден жиренуге шақырды. Турнирге бас-аяғы 10 команда қатысты. Волейболшылардың жеңіске деген құлшынысы ерекше. Сайдың тасында еріктелген ойыншылар жарыстың көрігін қыздырды. Жанкүйерлік танытуға елдің еңбектеген баласынан еңкейген қартына дейін келді. Балдардың көрдіңіздер талабы, талпынысы жаман емес. Соны Құда қаласа, енді сол қалқына қалаулы еліне елеулі сол бір атағы шығып, жақсы жігіттер болса екен деп тілеймін. Турнирдің волейболдан өтуі де тегін емес. Волейбол халық арасында бұқаралық спорт түріне айналған ойын. Ол командалық ұйымшылдықты, ширақ қимыл мен шеберлікті талап етеді. Волейболдан турнир, мен өзім ойлаймын, бұл енді үлкен мәні бар тірлік. Өйткені болашақ буын тәрбиелеуде, әсіресе жастарды спорт саласына мына елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастаған салауатты өмір салтын құру мақсатында атқарылып жатқан жұмыстар волейболдан болып жатқан турнир өзінің арғы жалғасын тапсын. Бабы мен бағы қатар шапқан Қайнар жалпы орта мектебінің спортшылары жеңіс тұғырына көтерілді. Екінші және үшінші орынды Спатаев пен Ағыбет жалпы орта мектептерінің оқушылары иеленді. Жарыс жеңімпаздарына қаржылай және заттай сый-сияпат жасалды. Арнайы кубок пен диплом табыс етілді. Бәйдібек ауданынан Гүлмира Оңласбек, Ерлан Абзалұлы, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.